астана опера театрында мюзик да аккорды астана камералық музыка ансамбленің концерті өтті шығармашылық ұжым күләш бәйсейді атындағы камералық зал сахнасында өнер көрсетті ансамбльдің жетекшісі әрі негізін қалаушы танымал пианиношы профессор вячеслав олы өзбеков болған қазіргі күні өнер ұжымының құрамында ұстаздарының ізін жалғастырып келе жатқан оқушылары талантты музыканттар бар камералық ансамбль түрлі бағыт пен стильде өнер көрсетеді бұл ансамбль музыканттардың шығармашылық жобаларын жүзеге асыруға арналған ашық алаң ретінде ойластырылды барынша көп стильде өнер көрсетуге тұрсамыз, алайда бағдарламаларымыздың басын бөлігі 20-шы ғасырдың музыкасы мен романтикалық шығармаларға құрылады кеш бағдарламасына камиль сенсанстың георг Филип телеманның франк Мартенның және сезар франктың шығармалары енді қазақстанның ембек сіңірген қайраткері габойшы дамиля махрипова флеташылар александр тараскин жібек сапарғалиева скрипкашы шынар барлықова кларнетші Қазбек тастанбеков пианиношылар гүлжанат жаңатаева жанна Здорнова, және салтанат ақбасова таланты талантты музыканттар классик композиторлардың туындыларын нақышына келтіріп орындап тыңдармандардың ыстық бөленді елордалық өнер университетінде жамбыл жабаевтың жүз жетпіс арналған концерт өтті студенттер мен педагогтар көрермендерге жыр алыбы жамбыл атты әдеби музыкалық кеш ұсынды концертке университеттің студенттер қоры мен халықтық аспаптар оркестрі де қатысты жас артистер ұлы ақын туралы керемет қойылым дайындады біз осы кеш арқылы ұлы ақынды еске алып оған деген құрметімізді көрсеткіміз келді мұнда біздің студенттеріміз өнер көрсетті олардың ішінде қазақстан дауысы байқауының жеңімпазы құралай мейрамбек пен жас вокалист ержан максим де бар биыл ұлы ақынның жүз жетпіс жылдығы республика бойынша аталып өтті мерейтой аясында жамбыл жабаевтың өлеңдері отандық және шетелдік сахналарда оқылды қазақ даласының гомэрі атанған жамбыл жабаев артынан өшпес асыл мұра қалдырды оның асқақ шығармалары еліміздің алтын қорында сақтаулы ұлы ақын мерейтойының осындай деңгейде аталып өтілуі оның поэзиясы халықтың ықыласына бөленгенін дәлелдейді қазақстан республикасының ұлттық академиялық кітапханасы айтулы оқиғалар күндізбесін әзірлеп жатыр ауқымды жоба аясында ахмет байтұрсыновтың 150 жылдығы мұхтар әуезовтің 125 жылдығы ғали ормановтың 115 жылдығы және ғабит мүсірепов пен ғабиден мұстафиннің 120 жылдығына арналған ірі іс шаралар мен көрмелер жоспарланып отыр сонымен қатар биыл кітапхана қабырғасында әдеби агент бөлімі пайда болды оның президенті болып анар ғабдуллина сайланды жаңа бөлім елордалық кітапхананың ауқымды жобаларының бірі болып саналады жалпы әрбір дамыған мемлекетте осы ә, кітапты насихаттау барысында және біздің жазушылардың деген жазып атқан кітаптарын деген елге халыққа дүние жүзіне тарату үшін әдеби агент болу керек әдеби агент деген ол кім бүгін әдеби агент деген әрбір жазушының бүгін деген кітабын аудару оқырманға жеткізу және деген оны деген шығару осын-соң деген әрбір деген оқырмандармен кездесетін күндерін ә, және атаулы күндерін оқырман мен жазушының деген арасындағы дәнекер деп айтсам ол артық болмас кітапхана тек шетел әдебиетін насихаттап қана қоймай басқа елдерде отандық кітаптарды таныстырып келеді сонымен қатар жыл сайын кітапхана қабырғасында көрнекті жазушылар мен композиторлардың есімі берілген жаңа залдар ашылып келеді бүгінгі кітапханаға бет бұрыс өте бір басымды және деген кітап деген бір рухани үлкен қазына ретінде қабылдап жатыр кітапхана директоры үмітхан мұңалбаеваның айтуынша кітап қоры жыл санап ұлғайып келеді мәселен бір жыл бұрын мұнда 800 жүз мұн мың кітап болса қазір олардың саны 1,5 миллионға жетті бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс шаралардың афишасын ұсын ұсынамыз екінші қаңтар күні федор достоевский атындағы орыс драма театрында Агниво спектаклі өтеді ал алматыдағы қуыршақ театры екінші қаңтар күні кішкентай бақаның шымшытыры қоқиғалары оқиғалары жаңа жылдық қойылым спектаклін ұсынбақ екінші қаңтар күні бункер арт орталығы сказка о великой тайне атты балалар спектаклін сахналамақ